Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Еркош kz. Мен бүгін, достар, мына бір қазақша танкі анимация дейтін осы балаға мен қазір пиар жасаймын. Сіздер, достар, бұл баланың каналына тіркеліңіздер. Мінекей, осы жерде тұрған «жазылу» дейтін батырманы басыңыздар, достар. Және жаңа шыққан қоңыраушаны, сіздерде орысша болады, бұны «все» дегенге қойыңыздар. Сол кезде, достар, сіздер осы балаға тіркелесіздер. Осы мен тіркелген кезде дәл қазір, достар, онда төрт подписчик болып жатыр. Бұның подписчигін, достар, өзінің бір видеосының сипаттамасына, каналының сипаттамасына жазып кеткендей, 300 миллионға дейін жеткізіп берейік. Маған да сөйтіп жеткізіп беріңіздер, достар. Және, достар, ол тек тәк деп, достар, ол тек бүгін ғана осы ең алғашқы видеосын шығарып жатыр екен, жаңа аниматормын дейтін. Осы видеосына да, достар, лайк басып кетіңіздер. Мінекей, достар, осы видеосына да лайк басып кетіңіздер. Бұған үш лайк басыпты, тағы да лайк басыңыздар. Және, достар, маған да тіркеліңіздер, бұл балаға да тіркеліңіздер. Осымен, достар, менің пиарым аяқталды. Видео ұнаса, лайк басыңыздар, тіркеліңіздер. Сіздермен болған мен, Еркош kz. Сау болыңыздар.